Hayırlı gün dostlar, kalaysızlar. Menin idealni sabah tüsürüp ürün attı sabahıma hoş geldinizler. Biz aldımen sabahta tüsürmes burun, bizge kanday kuraldar gerek, yani kanday kameralar gerek, sonu en birinci aytıp ötsen deyip oturman. Al endişe birinci kameralar karamas burun, bizge yani bizge kanday süyomka kere ekenin, sonu bilip alayık. Ministerge kazır birinci kameralar körsetin bolamın, olarda yani kanday süyomkada, kay jerde kalay koldanatın sizlerge aytıp ötemin. Yani sizlerge bekerge aytıkan joqpun, ötkeni bunun bäri men osu 2 jıldın ayasında ötken opıtın boyunca sizlerimen bölüsümge otur, men yani kanday kameradan bastadım degen siyakta. Birinci bizde Panasonic 4K, bu yani video kamera, bu fotoaparat emes, modeli HC VX1 deydi. Yani bu kameranın erekşeliklerinin biri, bu kameraga mesela batareka kerek emes, bunun özün komplekte şnuru boladı, питание şnuru. Yani biz o şnurda обычный қарапайым powerbank-пен қуаттандыра береміз. Зарядтай береміз. Яғни, сосын бұның матрицалары өте жақсы, ұзақ съемкаға арналған. Тренингтер, үлкен онлайн трансляциялар 3-4 сағат болатын сабақтарды еш ойланбастан түсіре беруге болады. Екінші бізде Sony Alpha 6300. Бұның матрицасы crop factor деп аталады. Бұларда негізі бұл Sony-лар 4K-мен түсіретін болсаңыз, бір 15 фрамтеген қызады. Сондай минустары бар, сіз айтып өтейін сіздерге. Ал егер де сіздерде кішігірім промо роликтер, видео роликтер түсіретін болсаңыздар, бұл өте қолайлы, өте мықты тема камера. Кезекте бізде номер 1 сабаққа арналған фотоаппараттардың бірі, ен топ 1 десем де болады. Яғни Panasonic Lumix GH5. Бұл фотоаппараттың матрицасы микро 4 к 3 дейді. Яғни бұл мына Sony-да полный кадр болса, яғни бұл одан 2 есе кішкентай. Яғни сондықтан матрицасы кішкентай болған кезде бұның матрицасы өте көп қыза бермейді. Яғни бұнымен сіз 1,5 сағат, 2 сағат, яғни батареясы қаншаға жетеді, соншаға түсіресіздер болады. Ең күшті ерекшеліктерінің бірі бұл HLG форматында түсіреді. Яғни сіздерге HLG деген қалай деп отырсаңыздар, қазір көрсетемін. Міне. Мынау HLG форматындағы бояғанға дейінгі. Мынау бояғаннан кейінгі. Яғни разницасын көрген боласыздар. Ал енді достар, камерамен танысып алсаңыздар, бізге не керек? Жақсы качественный сабақ жазу үшін бізге әрине дауыс реттеу керек болады, петличка керек болады. Соған бізде қандай петличка деп ойлайсыздар? Sennheiser фирмасының петличкасы, ең топовый, әлем бойынша номер 1. Бұл петличкалардың ерекшелігі дауысты объеммен жазады. Қазір мен петличка болса Sennheiser-ді жазып отырмын. Мен бұрын сабақты алғаш түсіріп бастаған кезде боя деген петличка болатын дистанционный. Сондай петличкамен қолданған ашта сурет шығады, көріп тұрсаңыздар. Осынымен қолданған болатын. Бір-екі айдан кейін маған дауыс ұнамағаннан кейін мен сразу осындай петличка алдым. Себебі маған качественный дауыс жазу керек. Сол үшін дауысқа өте көп назар аударсаңыздар дұрыс болады. Және де тағы да сіздерге айтып кететін жағдай, осы петличкаларды қандай батарейкамен қуаттаймыз. Оны да айтып кетейін. Яғни бізге қандай батарейкалар керек болады. Бұл яғни бұларды батарейка емес, бұларды біз аккумулятор дейміз, аккумулятор АА. Бұларды яғни сіз түсіріп болғаннан кейін GP 2700 мАч дейді, rechargeable. Яғни бұларды түсіріп болғаннан кейін әрдайым зарядтай беруге болады. Мысалға төртеуін алдыңыз, зарядкасын алдыңыз, болды. Каждый съемкадан кейін зарядке оқып қоясыз, зарядтай беруге болады. Ал егер де Duracell-ді алатын болсаңыздар, ол Duracell-дің пачка-пачкасымен алып, потом Duracell-дан шаршайсыздар. Ал достар, егер камерамен таныс болсаңыздар, енді бұл сол камералардың ішіндегі басты характеристика, яғни басты настройкаларына көшейік. Бізде, яғни камераның ең басты үш қасиеті, бізге білу керегіміз, яғни диафрагма, выдержка және ISO. Осы үшеуі неге жауап береді, солармен түсіндіріп өтейін. Мінекей бірінші көріп отқандарыңыздай, мынау бізде диафрагмалар, мынау бізде выдержка және мынау ISO. Яғни диафрагма дегеніміз не? Диафрагма дегеніміз ол яғни объективтің ішінде орында объективтің ішінде болады. Ол диафрагма біздің обычный егер қарапайым тілмен сіздерге салыстыратын болсам, ол яғни біздің көздің қарашығымыз, ол біздің көздің өзінің диафрагмасы. Байқасаңыздар, қараңғы жерге барсаңыздар, көздің қарашығы үлкейеді. Яғни үлкейген кезде ол өзіне көбірек светті алғысы келеді. Ал егер жарыққа шыққан кезде ол кішірейеді. Яғни свет көп түсіп кеткен кезде көзіміз қарашығы кішірейіп, чтоб біздің көзге көп свет түспеуін қамтамасыз етеді. Сол сияқты диафрагма да сондай. Егер диафрагма бізде барынша ашық болатын болса, мінекей мынау сияқты. Мынау сияқты ашық болатын болса, бұл кезде бізге камерамызға өте көп свет түсетін болады. Ал егер де диафрагмамыз максимально жабық болатын болса, мінекей F32 көріп тұрғандарыңыздай, ол кезде біздің камераға свет түспейді және де задний фон размытый болмайды, глубина болмайды ол кезде. Ол бізге керек емес, оны алып тастаймыз. Бізде яғни қолданатынымыз
Бизге өте керекті қолданатын сабақ түсірген кезде, басқа роликтер түсірген кезде, мінекі осы аралықтарда диафрагма бізге керек болады. Осын жаттап алыңыздар. Диафрагма 2-ден бастап 4 немесе 5-6-ға дейін апарсаңыздар болады. Одан артық 8-11 ол негіз керек емес. Ол кезде уже сіздерде фон размиты болмайды. Сплошной бүкіл фокустың бәрі полный айналаңыздың барлығына түсіп тұратын болады. Ал егер де F2 диафрагмыз 2-ге болатын болса, ол яғни объективіңіз минимальный 2-ге түсетін болса, ол кезде фокусты сіз алдын ала мүмкін. Маған фокус түсіп тұрады, ал артқы фонның бәрі размиты болады. Ол бізге не береді? Байқасаңыздар, бүкіл киноны қарап шықсаңыздар, осы сабақтан кейін қарасаңыздар, байқайсыздар. Кинода ешқашан фон полный фокуста болмайды. Тек главный актер ғана фокуста болады, қалған бәрі размиты болады. Вот сол үшін. Бізге ол глубинар ескісте береді. Ал достар, ары қарай кеттік. Келесі бізде выдержка. Выдержка дегеніміз не? Выдержка дегеніміз ол, яғни, біздің камераның ішіндегі матрицаға түсетін светтің уақыты. Выдержкаға келген кезде, выдержканың өзінің бір заңдылығы бар. Сіздер қанша кадр секунд түсіресіздер, соны екі есе дейсіздер. Яғни, егер 25-30 кадрмен түсіретін болсаңыздар, яғни, 1:60. 1:60 дегеніміз, яғни, 1 секундтың 60-тан 1 бөлігі деген сөз. Ал егер де сіздерде 50 кадр секунд, 100 кадр секундпен түсіретін болсаңыздар, ол кезде уже 125-200, максимум 250-ге апаруға болады. Бұларды тағы да сіздерге түсіндіріп өтейін. Мына аралықтарды қолданбаймыз. 1:30, 1:15, 1:8, 1:2 дегенді қолданбаймыз. Ол кезде уже адамдар 1 секундта 25 кадр болса, бұл кезде 1 секундта бір 10 кадр түсірген сияқты болып қалады. Адамдар слишком размытты бір қол бітіп қимылдайтын болады. Ал егер де 1:500, 1:1000-ді қолданатын болсаңыздар, ол кезде тоже болмайды. Ол кезде адамдар слишком резкий болады. Жүрген кезде не істесін ол, адам көзіне не приятын болып қалады оның бәрі. Бізге сол ең керегі, міне көріп тұрғаныңыздай, 1:60, ол камераға байланысты, 1:60 немесе 1:50. Осы екеуін қолдансаңыздар, бәрі күшті болады. Мінекей қазір бізде 25 кадр секунд, яғни выдержка 50-де тұр, менде қазір. Мінекей қолды көрдіңіздер ма? Мынақта смаз бар. Смаз деген ол біздің көзіміз қалай көріп тұр, камерада тура солай көру керек болады. Ал егер де сіздер 1:500-ге қоятын болсаңыздар выдержканы, бұл қолды мен қанша осыны жылдамдықпен былай ары бері сермесем де, как будто қолды мына қолдың бүйтіп смаз болмайды да, кәдімгідей былай бір медленный кадрмен көрген сияқты боласыздар. Ол не естественно. Мінекей қазір көріп тұрғаныңыздай, мен өзімнің камерамда қазір 25 кадрда 1:50 тұр. 1:50, 1:60. 1:50, мінекей 1:50. Осы выдержка, біздегі идеальный выдержка. Мінекей көріп тұрғаныңыздай, менің қолым ары бері сермесем, осылай жылдам сермейтін болсам, мынада смаз пайда болады, көрдіңіздер ма бүйтіп? Мысалы қолдың көріп үлгермейсіздер. Ол біздің көз осылай, бүкіл әлемді осылай көріп үйреніп қалған. Ал енді 1:25-ке түсіретін болсақ, азат түсірер. Міне көріп тұрғаныңыздай, ол кезде свет көп түсетін болады әрине. Бірақ ол кезде міне қолдың движениясы уже, міне көріп тұрғаныңыздай, слишком смаз өте көп болып кетті. Бүйтіп как будто медленный кадр сияқты, кадрмен бір стоп моушн сияқты болып кетті. Ал ол да дұрыс емес негізі. Адам көзіне ол да неприятно. Ал егер де 1:250-ге қояйық, 50 кадр секундта болатын болса. Міне 1:250. Қойдыңыз ба? Ол кезде әрине, ол кезде уже қараңғы болып кетеді. Сәл цвет азаяды, өйткені цвет слишком тез түсіп жатыр. Ол светтер өзіне қабылдай үлгермейді. Ол кезде біздің қолымыз даже смаз болмай қалады. Міне слишком резкий болып тұр. Адамның көзі ондайға үйренбеген, содан кейін бұндай кадрлар, бұндай видеолардың бәрі адам көзі непривычный болғаннан кейін неприятно болады. Так, арға жалғастырамыз сабағымызды. Келесі бізде ICO. ICO деп атады, ISO деп атады. Бұл яғни не? ICO дегеніміз бұл осы камераның ішіне матрицаның электронды светочувствительность дейді. Бұл ICO әр фотоаппараттың өзінің бір нативный ICO-лары болады. Одан асырудың немесе одан жоғарылатудың, төмендетіп жоғарылатудың қажеті жоқ. Ол кезде бізде уже шум пайда болады. Сіздерге осы сабақтың соңында PDF-ке қалдырып кетемін. Қай камерада қандай ICO нативный екенін сабақтан көріп алсаңыздар болады. Мінекей, менде қазір Lumix G6-пен түсіріп жатырмын. Мендегі нативный ICO 400. 400 болған кезде мысалға шум болмайды. Мінекей мыналар міне допустим 400-де. Ал егер де мен 1600-ге көбейтетін болсам, ол кезде әрине уже кадр жарық бола түседі. Ол яғни айтып тұрғанда матрицаға жарықты өзінің электрон жарықты қабылдауына жарық бола түседі. Бірақ ол кезде бізде темный объектілерде мысалы қара жерде мысалы даже шаштың өзінде қара киім киіп алса мынау сияқты шум пайда болады.
Ал бул шумду сиздер постпродакшнда, монтажда аны никак келтире алмайсыздар. Аны келтирүүгө болот, бирок ал өтө кыйын. Шум полем калып калатын болот. Ал эгерде 2000-3600 га апарат болсоңуздар, 51200 дегендер бар. Оны вообще ошо шоудун кажети жок. Достор, егер диафрагма, выдержка, айсон түсініп алсаңыздар, бізге настройкалардың бірі, өте керектің бірі баланс белі. Баланс белі деген жалпы не? Яғни ол камераның видео түсірген бағытта ақ цветін ақ қып көруі. Яғни баланс белі біздің көзімізбен салыстыратын болса, біздің көзіміздің баланс белі осы өте мықты, Құдай біз солай жаратқан. Біздің көзіміз қараңғыдан жарыққа шыққан кезде, сыртқа шыққан кезде қандай түс қандай болу керек, сондай ақ көреді. Ал егер камераның Ал камераның объективтері, матрицалары біздің көз сияқты ондай қатты дамымаған. Сондықтан әртүрлі помещенияда сыртқа шыққан кезде, помещенияға кірген кезде, қараңғы жерде қандай светтер жанып тұр, солардың барлығына әр кезде әртүрлі баланс белгі қою керек болады. Сіздер қазір көріп тұрсыздар, үш түрлі баланс белгі настройкасына қойылған. Баланс белгінің фотоаппараттың настройкасына қарайтын болсаңыздар, астында авто тұрады. Автоға вообще қоюға болмайды. Оған кеңес бермеймін, автоға қоюға вообще болмайды, соны естен шығармаңыздар. Авто тұрады, одан кейін күн бұлтты, күн шығып тұрған кездегі бөлмедегі свет, андай светодиодный светтер болады, солардың светтері тұрады. Яғни одан кейін арқаға жүретін болсаңыздар, настройки пользователь деген болады, ручной настройка баланс белгі. Солардан соны ашып қайтын болсаңыздар, келвин бойынша өлшенеді. Мінекей, үш түрлі картинка тұр, тоест бір картинка үш түрлі баланс белгімен жасалынған. Бізде міне Бірінші 5000 Kelvin-мен 5000 кадр тұр. Бұл яғни идеальный баланс белгі, жақсы келтірілген. Екіншісінде 2800, бұл төмен түсіп кетсе, яғни холодный болып кетті. Ал үшіншісі 10000 Kelvin. Бұл слишком теплый. Олар да дұрыс емес. Яғни достар, баланс белгіні кішігірім түсініп алсаңыздар, келесі сабақта практика жүзінде сіздерге толыққанды айтып өтетін боламын. Яғни теплый кезде қандай болады, холодный кезде қандай болады, және де идеальный баланс белгі. Идеальный баланс белгі кезде қандай болады? Идеальный баланс белгі дегеніміз, мысалы, біз адамды көрген кезде, ол жерде адамның цвет кожы дейді. Мінекей, цвет кожы бізде көппенбек болып, қызарып кетпеу керек, мысалы, сағыш болмау керек, жасыл болмау керек деген сияқты. Идеальный кожа болып тұрады, сол кожаны камерадан бізге соны қабылдауымыз керек болады. Достар, сонымен келесі сабақта біз художка құру, фонды дұрыстау, яғни оның ішінде кадр, композиция, свет, екі камерамен жұмыс барлығын толыққанды практика жүзінде айтып өтетін боламын. Сонымен екінші сабақта жолыққанша, қош сау болыңыздар. We'll be right back.